Кәсіп бастап, өзісін алға қарай жылжыту оңай шаруа емес. Кентау қаласында бизнес бастау мемлекеттік бағдарламасы арқылы құрал-жабдықтарын ала отырып, үйінде кәсіппен айналысып отырған жас ана тұрады. Ең алғаш үлкен қорқынышпен кәсіп бастағанын жасырмаған ана бүгінде шаруасының жайменеп дөңгелеп келе жатқанын айтады. Жас ана тұшпара, самса және манты сынды сұранысқа ие тағамдарды дайындаумен айналысады. Табиғи таза өнімнен дайындалатын тағамдар көпшіліктің сұранысына ие болып үлгерген. Ең алғаш сұраныс қалай болар екен деп дүкендерге екі келіден өткізіп көрген арайлым бүгінде аптасына 70 келі өнім дайындап өткізеді. Одан бөлек үйден арнайы тапсырыспен алып кететіндер қаншама. Аяна деп арнайы дизайнмен қаптамада дайындатыпты. Жас кәсіпкердің ендігі жоспары осындай өнім дайындайтын цех ашып, кәсібін ұлғайту. Және де осы бір жарым ай алдым, оқып, үкіметтен жаңа бастау бизнеспен 550 мың ақшаны алған болатынмын. Ол ақшаның арқасында мен өзіме керекті, осы пельменіме керекті хала денегімді, самсама керекті маразин нелерімді, пешкаларымды, заттарымды алдым. Көптеген тапсырыстарым болып жатыр. Дәл қазіргі таңда мен Кентауда 10 магазинге өткіземін. Үлкен-үлкен мен деген магазиндерге өткіземін пельмен. Килограммын 1000 теңгеден өткіземін. Сонымен қатар 400 граммдық пакетте өткіземіз. 400 граммдық пакетте мына аяна деп осы өткізіп жатырмын. Мен етті бәрін бізде ауылда өзі. Етпен айналысады әкешіміз, сояқтан алам, еттің алдыртам, еттің бәрін. Қанша адам айналысады осы кәсіппен? Біз екі адам айналысамыз. Үйде өзім, енем. Отбасылық бизнесіміз. Иә, отбасылық бизнесіміз. Енем екеуміз айналысамыз. Бір күнде қанша тапсырыс қамтисыз? Бір күнде әрқалай. 10 кило, 15 кило, кейде 20-25 килоға дейін кетіп қалады. Қандай еттерден дайындайсыз? Сиырдың етімен істеймін. Сонымен қатар алатын бір-екі апайым бар, олар өзінің үйіне алады. Ол кісілер жылқының етімен заказ бергізіп алдыртады. Ол кісілерге 1400-ден өткіземін. Жеке тұлғаларға 1400-ден, жалпы дүкендерге 1000 теңгеден өткіземін. Өйткені дүкендердің өздерінің қойып ұстатын бағасы болады. Оны халық кейде біреуі көтерсе, біреуі көтере бермейді. Болады, үлгер амай қаған кездеріміз болады. Кейде өзіміздің тірліктеріміз бен де ары бері жүріп қаламыз. Орнымызды ауыстатын адамдарды бар. Үлгер амай. Дүкендері шегеріп қоясыз. Шегеріп қоюға тырыспаймын. Оларға мысалға ары кетсе бір күнге кешіктіремді. Түнді болсын, түнді де бүгіп, азанға дейін уже тапсырысымен жеткізуім керек ол кісілерге. Тұтынушылар рахметін айтып жеп отыр. Маған айтатын басты нәрсесі осы қалпыңнан пельменнің дәмін өзгертпе, пельменнің формасын өзгертпе. Дәл осындай қалыпта, осындай жағдайда дәмді болатын болса, біз ала береміз дейді. Табиғи таза болу керек. Иә, солай. Болашаққа деген жоспарым, өзіме үлкен цех ашсам деймін. Және астыма жақсы-жақсы адамдарды алып, мен бір Кентаудың ішінде қана емес, басқа Түркістан болсын, басқа жақ болсын, осыны дамытқым келеді. Жан жақты қылып. Аяна деген мен өзімнің қызымның есімі. Я, бұны өзім істейтін жер бар, сораға барып, дәл осылай қылып шығарып берулерін сұрап, осылай жазатып, терменнің суретімен, дизайнымен осылай 3-4 дизайнды таңдап, сосын кейін осыны ұнатып, істі алған болатынбыз біз шығарып. Аяна деген.